Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, дәріс тыңдаушылар. Бүгінгі 8-ші дәрісіміздің тақырыбы цифрлық білім беру ресурстарын жасауға қойылатын талаптар. Жалпы бұл дәрісімізде біз қарастырамыз, негізгі мақсатымыз дәріске қойылатын талаптарды білу, жасалу кезеңдерін меңгеру және үрдісін үйрену. Қарастыратын сұрақтарымыз цифрлық білім ресурстарын жасау кезеңдері және оған қойылатын талаптар. Жалпы цифрлық білім беру ресурстарын жасауға әмбебап технологиялар жоқ. Әрбір автор бұл жерде өзінің технологиясын қолданады. Кез келген типте электронды оқу құралын жасаудың басты жағдайын бейімдейтін қосымшалар келтірілген. Яғни дидактикалық мақсаты, пәнді білу, тематиканың типтері, бар құралдар және тағы да басқа сектор тәуелді факторларға қарастырылады. Жалпы әдістемелік бойынша екі пікірталас бетпе-бет қарастыруға болады. Олардың біріншісі, автор тек қана қажетті материалды дұрыс даярласа болғаны деп айтады, ал оны компьютер пішініне салу қиын тудырмайды дейді. Екінші пікір, бұл жерде программист кез келген дәстүрлі оқулықты алып, оның авторының көмегінсіз ақ оқу құралын жасай алады деп айтады. Бірінші жағдайды алып қарайтын болсақ, мазмұндық бөлімі мағыналы, екінші жағдайды қарасақ, программалық шынайылығы анықталады. Жалпы тоқталатын болсақ, алдын ала дайындық цифрлық білім ресурстарын жасау үшін бірнеше негізгі кезеңдерден тұрады. Бірінші ол дидактикалық талаптарын жобалау. Дидактикалық талаптарын жобалау дегеніміз не? Ол үшін берілген бағыттағы спецификадан тұратын берілген топтың, яғни әлеуметтік оқушыларын, курстың мақсаты үшін қажет талдау жұмыстар жүргізіледі. Яғни бұл курсымыз кімге арналған? Сынып оқушылары ма? Колледж, жоғары оқу орны, лицей студенттері ма? Әлде оқырман қауымға ма? Курстың мақсаты не? Осы сұрақтар төңірегінде талдау жасалады. Берілген талдаудың нәтижелері бойынша формасының шешімі қабылданады, яғни ақырғы шешім қабылданады. Екінші, техникалық талаптарына тоқталатын болсақ, таңдалған технологияны шынайылық қайналдыру үшін құралы бар екендігін әгіл көз жеткізуіміз қажет. Ол үшін істейміз, жасайын деп отырған цифрлық білім ресурсының құрылымын жобалаймыз. Оқу кезінде қолдану әдістемесін жобалау, ол яғни қолданушы мұғалімдерге арналған. Біз ең бірінші практикалық жұмысымызда электронды курстың құрылымын анықтап жобалаған болатынбыз. Мазмұнды даярлау қадамында бірінші кезекте бағдарламасы құрылады. Кей кезде ол құрылымын түсіндіретін иллюстрациямен ығыстырылады. Бағдарлама интербелсенді ойлау арқылы, яғни оқушы мен компьютер, мұғалім мен оқушы басқа да оқушылардың арасында өзара қатынасты ұйымдастыру құралдарын ұсынады. Жүйелік қызметтік құрамының мүмкіншіліктеріне тоқталатын болсақ, оны келесіде бөлуге болады. Оқу материалының модульдері, өзін-өзін бақылау, түрлі типтегі тапсырмалар. Екінші, қосымша материалдар. Терминдердің контекстік шифровкасы, нормативті мәліметтер, электронды кітапханалар. Үш, сервистік құралдар. Яғни оқушы жұмыс істеу анықтамасы, сөздігі, глоссарий, электрондық күнделік іздеу жүйесі орналасуы қажет. Келесі, коммуникативтік жүйе. Мұғалім мен оқушы арасында өзара қарым-қатынасты қамту. Соңғысы, қорғау жүйесі. Жалпы мазмұнның программалық құрамы ең кіші жүйелерден тұратын үлкен бір жүйеге түрінде ұсынуға болады. Бірінші ол аппараттық мазмұндық бөлім, екінші программалау программалық бөлім. Программалау дейміз кей, не оқулықтарда бағдарламалық бөлім деп те айтып жүр. Ақпараттық бөліміне бірінші нақты құрылымдардың оқу материалдары, екінші мультимедианың барлық спектрларында ұсынылатын иллюстрациялар, оған кесте, анимация, видео дыбыс болуы мүмкін. Тапсырмаларды орындау мысалдары,
қабілеттіге жетілдіруге арналған практикум және жиі кездесетін қателерді талдау мәселелерін қамту керек. Сонымен қатар бақылау мен бағалау жүйелері, тесттік тапсырмалар, топпен жұмысқа арналған тапсырмалар, тесттік тапсырмаларды аралық тесттік тапсырма, ағымдық деп, қорытынды деп біз бөліп жүріп қолданып. Қосымша материалдар, терминдердің контекстік, яғни расшифровкасы, нормативтік мәліметтер, электрондық кітапханалар және сервистік құралдар, яғни оқушымен жұмыс істеу үшін анықтамалық, сөздік, күнделік, іздеу жүйесі жатады. Цифрлық білім ресурсын дайындау барысында ең мән беретініміз, ең бірінші біз дизайн құрылымын анықтап алғаннан кейін дизайн орындауымыз, анықтауымыз керек. Дизайн кезінде жалпы құрылым анықталады және арнайы бағдарлама құрылады. Берілген кезең екі кезеңнен тұрады. Жалпы тұжырымдар және жеке бөлімнің дизайны құрылады. Әр цифрлық ресурстың атына сәйкес саты сай болу керек. Яғни ерте ол цифрлық ресурсымыз программалау пәніне арналған болса, программалау негіздер соған сәйкес дизайн. Ер компьютерлік графикаға болса, ол соған сәйкес дизайн. Ер жоғары математика негіздері болса, соған сәйкес дизайн таңдалады. Мынарада қарап отырсаңыз, алгебрадан арналған практикум дизайн тұр. Қарап отырсаңыз, безендірілуі сол пәнге сәйкес. Онымен қатар оның құрылымы, ол жерде көріп отырғандай 9 практикалық жұмыс, тест және қосымша материалдар, әдебиеттер тізімі келтіріліп отыр. Алатын практикалық жұмыстың әдістемелік нұсқаулығының өзінің 3 формада қабылды қарастырып алуға болады. Word түрінде, PDF түрінде және презентациясы тұр. Тестілеу бөлімі өздеріңіз жасап жүрген, мына айспринг ортасында жасалып отыр. Пәні ағылшын тілінде жүретін болғандықтан математика мамандығында оқитын студенттерге арналған, сол себептен барлық материал ағылшын тілінде дайындалған. Өнім кезеңдерінде өнімнің үздіксіз өндірілуі жобаланады. Материалдар модульдармен топтастырылады, айқас анықтамалар жасалынады. Түрлі бөлімдер өзара қатынастарды ұйымдастырылады. Кесте, дыбыс цифрланады, барлық терезелері құжатталады. Мынарада қарап отырсаңыз, дайын өнімді келтірдім. Жаңа алдыңғы мысалда мен электрондық оқу құралынан келтірсем, енді Абай атамызға арналған мультимедиалық оқу құралының ішіндегі мен мына бөлімдеріне тоқталып отырым. Әсіресе мультимедиа бөлімінде Абайдың қара сөздерін оқу мүмкіндігі, тыңдау мүмкіндігі қамтылып отыр. Орындаған диплом жоба орындаушысы, осы информатика мамандығының студенті, Абайдың қара сөздерін толық біріктіріп теріп, оны мына 3D кітап түрінде жасады. Кез келген жерде оқи отырып, тоқтатып, арасына ондай белгі қойып қоюға болады. Сонымен қатар қара сөздерін ер оқыңыз келмесе тыңдау мүмкіндігі қамтылған. Келесі этап тестілеу. Яғни тестілеу қорытындылар дидактикалық мақсаттармен сәйкес келу үшін әрбір фазасында жасалынады. Сондай-ақ программалық қателерді анықтауға бағытталған техникалық тестілеу программаларының маңызы зор. Программа дайын болғаннан кейін ұсынбас бұрын міндетті түрде тестілеуден өткіземіз. Яғни ол мектепке арналған оқу құралы болса, сол пән мұғалімі қолданады. Ішіндегі тапсырмалар толық жеткілікті ма? Тестілеу барысында ол программа жүріп тұр ма? Қателері бар ма? Көрнекілігі, жаңағы жүктелуі деген сияқты әрбір модуль бойынша жеке-жеке тестілеу жасалынады. Соңында толық қорытынды тестілеу жасалынады. Ер ескертулер болып жатса, тестілеу барысында ол жөнделіп, толыққанды тесттен өткеннен кейін ғана ол ұсынылады қолданысқа. Жалпы мазмұнды талаптарды қанағаттыруы тиіс білім ресурстары келесідей. Ол бірінші оқулықтың құрылымы мен мазмұнының сәйкестігі. Яғни мысалы қай класқа арнап отырық? 5-ші класстың информатика пәніне арналса, сол оқулықтың құрылымына сәйкес
мазмыны болу керек. Жаңғырту сабасын қамту, заманауи оқу формаларына бағытталуы қажет. Әсіресе интербелсендік, интерактивні істейміз ғой, оқушылардың өзіндік оқуының күші. Оқытудың дифференциалды және индивидуалды деңгейлерінің мүмкіншіліктерін қамту. Яғни, бұл жерде қабілет пен білім деңгейіне қатысты интеллектуалды жалпы қабілетін меңгеру. Жас ерекшеліктері дайындалып отырған, мысалы, 5-ші класс па, сол 5-ші класта оқитын сынып оқушыларына арналу керек. Әрбір кластың жас ерекшелігі меңгеріледі. Психологиялық, педагогикалық және оқушылардың тәжірибелік мәдени негізгі сипаттары. Ақпараттық жұмыстарға бағытталған түрлі формадағы кескін, кесте, жанр, түпнұсқа, видеотізбек материалдардан тұрады ғой, соның сәйкестігі. Оның сапалығы да ескерілуі тиіс. Стандартсыз шешу тәсілдеріне бағытталған тапсырмалардың жиынтығы. Диагностикалық сипатта және оқытуды қамту керек. Оқушының өмірлік мәселелерін шешудегі сонымен қатар тұрмыстық оқу қызметін түрлерін ұсыну. Пәндік аймақты жетілдіру бұл жерде көзделіп отырған мақсат. Сонымен қатар оқыту кезеңінің модульдік құрылымын жоспарлау түрлерін қамту. Екінші, міне, үшінші оқулықты келтіріп отырмын, өзіміздің информатиканың теориялық негіздері пәні. Бұл жерде оқу құралының мазмұны мына бөлімдерді қамтиды. Алғы сөзді бен таныса отырып, әрбір пайдаланушы, қолданушы, студент па, оқытушы ма, мұғалім ба, жалпы оқу құралының құрылымымен қалай жұмыс жасау ережелерімен танысады. Дәрістер жиынтығы, практикалық жұмыстар жиынтығы, өзіндік тапсырмалар, бақылау өлшеу материалдары, қосымшалар пайдаланған әдебиеттер тұр. Нарада қарасаңыз автор туралы мәлімет және келесі бетке өту пернесі берілген. Бақылау өлшеу материалдарына мен қарап отырсаңыз әрқайсына жеке әр бөлімнен кейбір бөлімдерін қамтып отырмын. Бақылау өлшеу материалдары, яғни біздің күнделікті ағымдық бақылауда тест пайдаланамыз, аралық бақылауда коллоквиум сұрақтарын, қорытынды бақылауда емтихан тапсырмаларын. Емтиханның өзін біз тест түрінде немесе жазбаша түрде қабылдаймыз, немесе ауызша түрде осы формалар түрінде қабылданып отыр біздің оқу орнымызда. Дәрістің сәйкес бекіту сұрақтары беріліп отыр және осы аптадағы сөз тапсырмаларын орындайсыздар. Дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.